Павлодар облысында осымен 6-шы жедел жәрдем пункті ашылды. Медициналық құтқару бекеті санының артуы ең алдымен жарақаттану қаупі бар жолдардағы жол көлік оқиғасы болған жағдайда шұғыл көмек көрсетуге мүмкіндік береді. Чернорецк, Розовка, Шарбақта, Қызылжар және Новая Мышева ауылдарынан кейін 103 қызметтің 6-шы бекеті Чарбахта ауданының Хмельницкий ауылында ашылды. Осылайша енді қажет болған жағдайда курорттық аймақта демалушылар мен жергілікті тұрғындар үшін білікті көмек жылдам жетеді. Жалпы бір жыл ішінде осындай бекеттер өз тиімділігін көрсетті. Осы уақыт ішінде шұғыл бригадалар 32 төтенше оқиғаға қызмет көрсетті. Әрбір жағдайда жедел жәрдем көлігі шақыртылған сәттен бастап 12 минуттан кешіккен емес. Открытие данного трассового пункта. Күре жолдың бойында бекеттің ашылуы шұғыл көмек көрсетудің маңыздылығын көрсетеді. Осындай бекеттер бізде Павлодар Омбы, Павлодар Нұрсұлтан, Павлодар Семей, Павлодар Русская Поляна, Павлодар Барнаул сияқты негізгі бағыттар бойынша ашылған. Сонымен қатар денсаулық сақтау басқармасында біздің өңірде күре жолдық пункттерді ашу тәжірибесі Қазақстанның басқа облыстары үшін озық және үлгілі деп танылғанын атап өтті. Жергілікті ауыл тұрғындары да ашылған медициналық нысанға қуанышты. Бүгінгі жедел жәрдем пункті ашылып жатыр. Халқымызға енді жақсы бұл. Өзі бәрі оңынан болып жатыр негізінде. Жақсы нәтиже бұл. Жаман емес, жақсы халыққа деген бұл енді үлкен көп көмек. Мына жол үстінде дағы әрі береті жол енді неміз ғой біз. Жол үстіндеміз ғой. Өз айтар сөзімен жаңылып отырмын. Жақсы, жақсы. Ашылғанына жақсы қуаныштымыз. Жаңа бекеттің санитарлық көлігі медициналық жабдықтармен толық жабдықталған. Мұнда қоңырау қабылдауға арналған смартфон, дефибриллятор, кардиометр, ИВЛ аппараты, дәрі-дәрмектер мен шұғыл көмек көрсетуге арналған басқа да құралдар бар. Марина Сахарова, Дария Жұмабекова, Дәулет Қошқарбаев, Ертіс Ақпарат, Шарбақты ауданынан.